Саламатсыз ба? Жұмыс бойынша келіп тұрмын. Қанша бересің? 150 мың. Күніне ма? Айына, конечно. Сосын сатқаныңа байланысты процент аласың. Керек емес. 2 айдың зарплатасын сразу берсем, жұмыс істеймін. Сенде басқа арман, мақсат деген жоқ па, не сонда? Бірінші жағдайын жасап алу керек. Ақшаң болса ғана бақытты боламын деп ойлайсың ба? Билетке ақша жинаған соң кетем. Қайда? Англияға. Давай былай істейік онда. Мен саған Алматының жақсы жақтарын көрсетемін. Сонда да ұнатпасаң, Англияға билетіңді өзім ақ алып беремін. Келістік па? Бопты. Бірге жұмыс істеп, бір үйде тұратын болсақ, сразу келісіп алайық. Жұмысқа жауапты қараймыз. Бүгінгідей ұйықтап, бүйтпеймін, сөйтпеймін деген қылтың-сылтыңның керегі жоқ. Үйде пиво ішпейміз. Сосын қырындауыңды қойшы. Екеуміз жай ғана бірге жұмыс істейміз, болды. Ай, қиын болады ау деймін. Пивосы қалайын шығарамын? Ауру. Барлық қиындықты бірге жеңейік. Не болса да бірге болайық деген сөзіңше. Ғашықпын саған, барамын өртеніп жан. Мен ғашықпын саған, сенсің ғой армандағаным. Мен салыстырып қара, көрсетемін тек мендегі барым. Мен ғашықпын саған, шын ғашықпын. Алматыны жақсы көрсем, тек бір адам үшін ғана жақсы көремін. Ғашықтығыңды жеңбейсің.